Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – рационал сандарды салыстыру. Бүгінгі сабақта сіз бүтін сандар және рационал сандарды салыстыруды үйренесіз. Бүгінге дейін біз сіздермен оң сандар және теріс сандар ұғымымен таныстық. Және де бүтін сандар мен бөлшек сандар рационал сандар жиынын құрайтын білдік. Ал енді бүгінгі сабақта біз сіздермен оң сандар және теріс сандар қалай салыстырылады екен, соны қарастырылатын боламыз. Мысалы, кеше ауа температурасы 6 градус болған, бүгін төмендеп минус 8 градус болды. Экранға назар аударып, термометр шкаласын қарастырайық. Кешегі ауа температурасы плюс 6 градус, ал бүгінгі ауа температурасы минус 8 градус. Шкаланың орналасуына қарасақ, плюс 6 градус температура минус 8 градустан жоғары тұр екен. Демек, біз 6 саны минус 8-ден артық деп айтамыз. Ал енді осы сандарды 6 және минус 8 санын координаттық түзуде кескіндейік. Сіздер білетіндей, 6 саны оң сан, демек ол О нүктесінің оң жағында орналасады. Ал минус 8 саны теріс сан болғандықтан, оны О нүктесінің сол жағына орналастырамыз. Жаңа біз айтып өткендей, 6 саны минус 8 санынан артық болды. Ал екеуінің орналасуын қарасақ, осы сандардың үлкені кішісінің оң жағында орналасқан екен. Демек, анықтап айтатын болсақ, координаттық түзу бойында салыстырылатын рационал сандардың үлкені оң жақта, ал одан кіші сан оның сол жағында орналасады. Енді координаттық түзуде оң санның, ноль санының және де теріс санның орналасуын қарастыратын болсақ, ноль санының сол жағында теріс сандар орналасады, демек теріс сан ноль санынан кіші болады. Ал оң сандар ноль санының оң жағында орналасады, демек біз жаңа анықтамада айтып өткендей, оң сан ноль санынан артық болады екен. Енді бұдан мынадай тұжырымдар шығады. Кез келген теріс сан кез келген оң саннан кіші. Және де кез келген оң сан ол нөлден үлкен. Сонымен қатар кез келген теріс сан нөлден кіші болады. Ал енді біз мынадай мысал қарастырайық. Бізге координаттық түзуде келесі сандар берілген екен. Осы сандарды салыстырып көрейік. Бірінші берілген сан минус 4. Минус 4 саны, мысалы, 3 санының сол жағында орналасқан. Демек, біз оны минус 4 саны 3 санынан кіші деп айтамыз. Немесе, 3 саны минус 2,5 санының оң жағында, демек 3 саны минус 2,5 санынан үлкен болады. Сол сияқты, мысалы, минус 2,5 саны 0 санының сол жағында орналасқандықтан, біз оны теңсіздік түрінде минус 2,5 саны 0-ден кіші дейміз. Ал 3 саны 0-дің оң жағында орналасқан, демек 3 0-ден артық болады. Сонымен қатар 4,5 саны минус 2,5 санының оң жағында, ендеше 4,5 саны минус 2,5 санынан артық болады екен. Ал енді екі теріс санды салыстыруды қарастырайық. Мысалы, кеше ауа температурасы минус 5 градус болған, ал бүгін төмендеп минус 9 градус болды. Енді осы екі күнгі ауа температурасын термометр шкаласымен қарайтын болсақ, минус 5 градус, минус 9 градустан жоғары орналасқан. Демек, біз бұл мысалдан минус 5 санының минус 9-дан артық екенін байқаймыз. Ал осы сандарды координаттық түзуде орналастыратын болсақ, минус 9 санын кескіндейміз, және де минус 5 санын кескіндейміз. Енді біз жаңа айтып өткенде, минус 5 саны минус 9-дан артық болды. Енді осы екі санның модульдерін тауып көрейік. Минус 9 санның модулі 9-ға тең, ал минус 5 санның модулі 5-ке тең. Екеуінің модулін салыстыратын болсақ, минус 5-тің модулі минус 9-дың модулінен кіші екен. Ал санның өзі, яғни минус 5, ол минус 9-дан артық. Демек, біз бұл жерден мынадай қорытындыға келеміз. Екі теріс санның қайсысының модулі үлкен болса, сол сан кіші. Ал енді келесі тапсырмаларды орындайық. Берілген сандарды нөл санымен салыстырып, теңсіздік түрінде жазыңыз.
Бізге мұна сандар берілген, нөл санымен салыстырыңыздар. Енді бірінші санды нөл санымен салыстырып, теңсіздік түрінде жазайық. Минус 4 бүтін 136 саны нөлден кішекен. Себебі теріс сан нөл санының сол жағында орналасқан. Келесі сан 0 бүтін 101 нөл санынан артық болады. Себебі бұл сан нөл санының оң жағында орналасқан. Келесі сан минус 7 бүтін 8-5 нөл санынан кем болады екен. Минус 3-ден 1 саны 0 санынан кем болады. 2 бүтін 105 саны 0 санынан артық екен. Және де соңғы минус 0 бүтін 1058 саны 0 санынан кем болады. Келесі тапсырма. Сандарды салыстырыңыз. Берілген сандардың арасына артық немесе кем белгісін қою арқылы теңсіздік жазыңыз. Анықтап болсаңыздар, экрандағы жауабымен тексеріп көрейік. Бірінші теңсіздік 2 саны минус 4,5 санынан артық болады. Екінші 0 саны минус 1,6 санынан артық. Үшінші минус 60 саны минус 59,9 санынан кем болады екен. Төртінші 3 саны минус 3,4 санынан артық болады. Себебі оң сан теріс санның оң жағында орналасқан. 5-ші минус 11-ден 3 саны 11-ден 2 санынан кем болады екен. Себебі теріс сан оң санның сол жағында орналасады. Және де 6-ші теңсіздік минус 3,15-ден 2 саны минус 2,15-ден 4 санынан кем болады. Келесі тапсырма. Координаттық түзудегі А және С, Д және Е, Б және Е нүктелеріне сәйкес сандарды салыстырыңыз. Ал енді жауабымызды тексерейік. Алдымен біз берілген нүктелерге сәйкес олардың координаттарын анықтаймыз. Сонда бірінші А нүктесі, оның координаты 4 екен. Келесі Б нүктесі, ол қарасаңыздар, О нүктесінің оң жағында және де бірінші бірлік кесінді бүтіндей алынып, келесі бірлік кесінді 4 бөлікке бөлініп, оның біреу алынған. Демек, Б нүктесінің координаты 1,4 екен. Келесі С нүктесінің координаты минус 1. Д нүктесінің координаты минус 2,5. Себебі бұл О нүктесінің сол жағындағы 2 бірлік кесінді бүтіндей алынып, келесі бірлік кесіндінің жартысы алынған. Демек, минус 2,5 болады. Және де Е нүктесінің координаты минус 1,3. Яғни бұл жерде де біз О нүктесінің сол жағындағы бірінші бірлік кесінді толығымен алынып, келесі бірлік кесінді тең үшке бөлініп, оның екеу алынған екен. Демек Е нүктесінің координаты минус 1,3 болады. Енді есептің шартына сәйкес А және С нүктелерінің координаттарын салыстырайық. Сонымен А нүктесінің координаты 4, ал С нүктесінің координаты минус 1. Жаңа айтып өткендей, кез келген оң сан теріс саннан артық болады, демек 4 саны минус 1 саннан артық болады екен. Келесі Д және Е нүктелерінің координаттарын салыстырамыз. Д нүктесінің координаты минус 2,5, Е нүктесінің координаты минус 1,3. Енді бұл екі теріс санды салыстыру үшін біз әрине олардың модульдерін анықтаймыз. Сонда минус 2,5-тің модулі 2,5 болады, ал минус 1,3-нің модулі 1,3 болады. Анықтама бойынша екі теріс санды салыстырғанда қайсының модулі үлкен, сол сан кіші. Демек бұл жерде минус 2,5 саны минус 1,3 санынан кіші болады екен. Келесі Б және Е нүктелерінің координаттары. Б нүктесінің координаты 1,4-ден 1, ал Е нүктесінің координаты минус 1,3-ден 2.
Біз білетіндей, кез келген оң сан, кез келген теріс саннан артық. Демек, 1 бүтін 4-тен 1 саны, минус 1 бүтін 3-тен 2 саннан артық болады екен. Ал енді келесі тапсырма, сандарды өсу ретімен жазыңыз. Сіздерге келесі сандар тізбегі берілген, осы сандарды өсу ретімен жазу дегеніміз, оларды кішісінен үлкеніне қарай ретпен орналастыру керек. Ал енді жауабын тексерейік. Сонымен сандарды өсу ретімен орналастыру дегеніміз, яғни берілген сандардың ішінен алдымен кіші сандарды орналастырамыз. Ал сіздер білесіздер, егер сандар тізбегінің ішінде оң сандар да теріс сандар да кездесетін болса, онда әрине алдымен теріс сандар жазамыз. Теріс сандардың ішіндегі ең кішісі дегеніміз, қай теріс санның модулі үлкен, сол теріс сан ең кіші болады. Сандар тізбегіне анықтап қарайтын болсақ, модулі үлкен ең кіші теріс сан ол бізде минус 60 сан екен. Демек біз бірінші минус 60 жазамыз. Одан соң модулі бойынша минус 52 бүтін 7-ден 4 саны. Келесі сан минус 21 бүтін 10-15 саны болады. Одан кейін минус 7 бүтін 10-8 сан орналастырамыз. Және де келесі сан минус 0,4 саны болады. Ал енді теріс сандарды орналастырып болғаннан кейін, теріс сандардан соң 0 саны келеді. Демек, тізбектегі келесі сан 0 саны болады. Одан кейін оң сандарды өсу ретімен жазамыз. Сонда бізде 5,6 және ең үлкен сан 7,2 болады. Келесі тапсырма сандарды кему ретімен жазыңыз. Яғни біз бұл жерде алдыңғы тапсырмаға керісінше тапсырманы орындаймыз. Демек, берілген сандар тізбегін үлкенінен кішісіне қарай орналастырамыз. Берілген сандарды кему ретімен орналастырған болсаңыздар, онда экрандағы жауаппен тексеріңіздер. Бұл тізбектегі алдымен үлкен сандар әрине ол оң сандар. Себебі кез келген оң сан теріс саннан артық болады. Демек, берілген тізбектің ішіндегі ең үлкен оң сан ол 9,2. Одан кейінгі үлкен сан 8,5. Келесі 3 саны. Одан соң біз теріс сандарды кему ретімен орналастырамыз. Сонда минус 2,19, одан кейінгі сан минус 2,19, келесі сан минус 9,3, және де келесі минус 15, және де ең соңғы сан минус 16,4 болады екен. Сонымен бүгінгі сабақта біз сіздермен бүтін сандар мен бөлшек сандардың, оның ішінде оң сандар мен теріс сандарды, және оң саны мен ноль саны, теріс саны мен ноль саны, және оң саны мен теріс сандарды салыстыруды үйрендік. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар!